Ассалаумалейкум, ардақты ағайын. Қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Бұл Медина групптың подписчиктеріне мен енді ылғи жаңағы осындай клиенттердің тапсырып атқандарын түсіремін. Может қызық болмай кетті, тағы да бір видеоларды қарастырып жатырық. Құдай қаласа ол видеоларды жасаймыз. Жаңағы кішігірім салон ашқалы жатырық. Сосын автосервистерді корейский стильмен жаңағы сервистерін жақсы қылып енді по возможности істеп жатырық. Сол жағдайға осы халықтың арқасында міне бізде бүгін Алматыдан Бекзат бауырымыз келді. Осы бұл кісі жаңағы бірінші Spark заказ берген. Chevrolet Spark 3,5 миллион ақшам бар. Ағамен таксовать етем Алматыда. Маған осындай беріңіз, осындай тауып беріңіз деп қорықпай ұсыныс жасап, өзінің жағдайын айтты. Сосын мен айттым, Spark'тан гөрі кішкентай машина, мына арзан бір капет шығып қалды. Бұл капетті көбісі жаңа біздің комментарда көріп жатырмын, комментарды көрмейді емес. Көрем, күлем, ойланамыз жаңағыдай. Комментарды сол туралы да видео істейміз тағы да. Осындай капет шығып жатыр, осы бағаға әкеп берейін деп Бекзатқа ұсыныс жасадым. Сосын келістік жаңағыдай, устроить етті, басқа жақтан қарыз алсам да тұр, жаңағыдай жағдайын өзі айтып, осы машинаны 7 миллионға алып келдік. Енді қазір комплектациясы осы видеодан кейін мен сөйлеп болған соң бұл кісімен бірге көресіздер машинаның жағдайын қандай екен, 7 миллионға капет. Ондай действительно бар. Бұл балада өзінің YouTube каналы бар екен Бекзаттың, оған да қоямыз. Сосын барып телефон номерін қоямыз, сұрасаңыздар да болады өздеріңіз тікелей. Қандай шындық, қалай болған бәрін. Енді Бекзат өзің Бекзат енді бірау айтып жіберді халыққа. Сен де көріп жүрсің ғой мысалы бәр нәрсені. Сол сияқты өзің сияқты жігіттер де бар мысалы. Соны действительно сендіртіп, соны айтып сөйлессең. Ассалаумалейкум көрермендер, мен мұны Сайлаубек ағаң қанша көріп келатырмын осы. Мынаны қазір капет келгеніме өте қуанышты болып тұр, мынандай сезім прямо айтып жеткізе алмайсыз, мынандай. Кореядан әкеп тұр. Мен бірінші Spark шынымен заказ бергем, бір объемдық. Содан кейін кішкене жүрдік та, айтты, Kia капет шығып тұр, арзан бағада кішкене мен саған видеосын жіберем, көр деді. Соны көрдім, жалпы айтты, ұнады. Сосын айтты, Сайлаубек аға осы жақында. Бірінші Дәулетпен сөйлестім. Дулатпен. Дулат айтты, Сайлаубек аға скоро Алматыға барады. Сол кезде Шымкентке барады. Сол кезде Сайлаубекмен тағы хабарлас деді. Маған номерін берді. Где-то бір 2 күннен кейін Сайлаубек аға звондадым, осылай деді. Айтты, онда ертең звонда, бүгін мен қолым бос емес, семьямен жүрмін деді. Как раз ертесі күні звондады. Ағамен сөйлестім, мән-жайды түсіндірдім. Тағы да келесі күн тағы да бағасы жайына келістік. Осылай химчистка жасап берем, номер алып берем өзім деді. Бәрін өзі істеп берді, химчистка номер алып берді. Қазір енді міне Шымкентке бүгін түстік. Түске енді дайын болды, мен сағат 6-ға таман. Өте қуаныштымын, осындай сезім. Мұнанда ақшаны бергенде бірайма Абай деген жігіт келді маған. Абай деген жігіт келді. Мен Зеленый базарға бардым. Как раз үйде анашым берді, ақшаны 2 миллионда, қалған өзім қостым. Сөйттім да долларға алмастыр дедіңіз. Долларға барып алмастырдым. Абай екеуміз бардық Сбербанктан. Абайдың карточкасына лақтырдым ақшаны. Абай перевод істеді Кореяға. Қалай сезім бір нәрсе болып тұрма деді. Мен Сайлаубек аға точно сенем ғой деді. Молодец, ол кісі жақсы, мен де ол кісінің шәкіртімін. Мен де ол кісімен случайно танысып қалдым еді. Кореяға жұмыс істеуге барғысы келіп жүр екен ғой, Абайды. Мен де Кореяға ойым болып жүр негізі деймін ғой. Молодец, бұйырса хабарласып, өсіп тұрамыз ғой деді Абайда. Онымен де араласып кеттім. Одан кейін де араласып жүрмін әзірде. Сөйлесем ғой Абаймен. Солай міне осылай менің айтқым келеді, міне Kia капет қазір алдым. Почти қолымда кілтім тұр ғой, міне қазір айдап кетем енді. Мынау қуаныш деген керемет. Бұл видеоны енді постоянно көрем ғой менде. Бәрі осылай рахмет айтады. Бәрі алдында бір аға батасын берді ғой сізге. Балан сыйлаған. Оны да көреміз. Қанат, мына камери немен деп қалжыңдадым. Көрдіңіз бе? Осындай ағаларымыз, мысалы Шымкентте бизнес ашып жатыр, салон ашқысы келіп жатыр, оның бәрін естіп жатыр.
осындайларыңыз істеріңіз алға жүре берсін. Алла берсе осындай үлкен компания болыңыз. Бізден Астер авто деп біздің неде жүр ғой, мысалы филиалдарыңыз жан жақтан осылай өркендеп өсе беріңіздер. Енді мен Kia K5-та осыны мен бұны шолу жасаймын. Келесіде мен каналыма тіркеліп алсаңыздар болады, авто шолу деген. Осы Kia K5-та қалай әкелдім, қалай не істедім, бәрін толық түсіндіретін болам. Осыны қанша ақшаға әкелдім, қандай комплектация, қалай жүретін, мотор қандай екен, майы қандай құям, полный обзор жасаймын, осы қазақша түсірілім жасаймын. Егер көретін болсаңыздар, авто шолу деген каналға кіріп көрсеңіздер болады. Мен мекен-жайым Алматы қаласы, микрорайон Думан. Талгарский тұрасаң бойы ғой, микрорайон Думан. Думандықтарға сәлем айтам, мені бәрі таниды ғой енді. Класс. Мен каналыма жазылып, лайк басып, және сайлау бәкегені қолдауды, және арғарай комментария жазып, басқа да адамдар көрсін. Бүкіл Қазақстан емес, даже Қырғызстаннан алып атқан адамдар бар ғой, солар да көрсін. Бізді мақтан етіп, осылай Қазақстаннан да осындай, мысалы Америка, Европада жүреді ғой, тунинг жасап, бүйтіп, крутой болып. Бізде мысалы, олар енді мықты сөздер айтады, біз қазақша қарапайым, өйсті бізде мысалы мықты боламыз ғой. Сол американецтер біздің тілді үйренсін. Біздің тілді. Даже мысалы біздің қазақтарға қызығатындар да бар ғой. Мына мұрынбоқ қазақтарды әкеліп жатыр екен деп қызығады ғой. Мысалы. Соны мен бізде көп блогерлер де бар. Мысалы, сол кісілер де айтады да, ол действительно істеуіміз керек бәріміз. Жаңағы мен комментарда жаман жазатын адамдар, ол кісілер диваннан тұрып жұмыс жасаса, осындай дәрежеге жетеді. Бәріміз үйренсек, істесек болады, ешқандай нәрсе емес ол. Осы өмірде, Солай мені әркім мақсат қойса, мысалы Сайлау ағаны біліп тұрмын да мен. Бұл ағамыз Кореяға барған, істеген, мақсаты өте үлкен ғой, үлкен енді. Әркімде мақсат, мысалы мен Кияға мақсат қойдым ба, алам деп алдым. Аллаға шүкір, бұның ең бірінші құрмет Алла ғой. Одан кейін сәтін салды, Сайлау ағаға келді. Мысалы кейбір адамдар естіп жатырмын да, ақшаңды қалай бердің, сен қалай қорықпай жүрсің дейді. Білмеймін, ана адамның жүрегінде тыныштық болса, егер қорықпайды да, мен жүрегімде бердім, жүрегім тыныш айтыр, шыққан, уайымдамадым, не үшін білмеймін өзінде. Уайымдамайсың, жүрегің тыныш. Әлде де қорқады, сонша машина жүріп, жаңағы жүруге қорқады да, осы жерге келген машиналарды алайықшы дейді да. Мен ар жақтан заказ берсеңіз жақсы машина аласыз деген сияқты. Сосын мен жаңа есіме түсті жаңа айтайын деген сөзім. Біз жаңағы осы Медина Групптың подписчигін кішкене көбейтіп, енді бір көлікті шынымен әкеп берейік, осы менің подписчиктеріме соны подарить етейік дегенбіз. Соған жетуге азғантай қалып, соған атсалысыңыздар, ертерек жан-жақтарыңызға таратып, WhatsApp желілеріне, басқа Instagram, YouTube болмаса көп адамдарға таратсаңыздар, подписчигіміз көбейтсе, соған біз бір көлік сыйлаймыз дедік. Ол өтірік емес, шын, ол бақытты адамды көреміз. Енді ол вообще, мысалы, көлік сыйласа, өзіміз де сондай адамбыз ғой, пендеміз ғой, пендешілік. Кімге бұйыратын көрейік, соған асығайық. Жай ғана видеоны көріп, бір лайк басып емес, жан-жаққа таратып, қазақ байыса, бәріміз қуанайық. Жаңа бір мақал бар, толық білмеймін. Ауылға терек ексең, хотя бы көлеңкесі түседі дейді. Сол сияқты ауылға киіз сатсаң, бір шетіне отырасың дегендей. Сол сияқты сіздерге де айтарым, жан-жақтарыңызға таратып, біздің каналда көп адам таныса, сол көлікті ертерек әперуге асығып жатыр ағайын. Медина Группқа жазылыңыздар. Тағы айтарыңыз бар ма? Айтарым енді бәрін айттым ғой, жалпы. Рахмет Сайлаубек аға, көп-көп Алла разы болсын. Осылай машинамды әкеп бергеніне. Царапина жоқ, бәрі таптаза. Даже бүгін мойкаға кіргізіп берейін деп, керек емес Сайлаубек аға, болды, мен сізге сенен керек емес десем, мойкаға кіргізіп, таптаза қылып, отырғанда приятно отырып бар деп, ризамын. Осылай құрметтеп, қанша кішіпейлі, мысалы сіз деп сөйлейді да, кішіпейлі қанша жасы үлкен болса да,
кішіпейілдігіне ризамын. Осылай міне YouTube каналға жазылып, және лайк басып, айтқан сөздеріне бәріне мен қосылып, Сайлаубек ағаны қолдаймын. Рахмет, үлкен. Міне үйдегілеріңіз қуанышына, өзіңіздің қазір қуанғаныңызды мен денем жаңағыдай түршігіп тұрды. Бұл адам енді ол действительно да, мысалы видеодан көрген басқа, на самом деле басқа да мысалы өшірге кеп. Міне игілігіңізге мініңіз, жақсылығыңызға құтты болсын. Рахмет. Достар, мен айдап көрдім, өте керемет. Сіздерге де осындай машина бұйырсын. Жақсы, кеттім мен Алматыға.